Облыстың білім басқармасының бастамасымен арнайы комиссия білім ордаларының техникалық қауіпсіздігімен қатар жай күйін бақылап тексеріп келеді. Осы күнге дейін комиссия қала бойынша 23 мектептің түрлі мәселелерін анықтаған. Бүгін арнайы комиссия тексеріс жұмыстарын бірінші қалалық гимназияда жалғастырды. Білім ордаларының түйткілді мәселелерін анықтау мақсатында арнайы комиссия жедел іс-шараларды жүзеге асырып отыр. Комиссияның әр мүшесі нақты бір бағыт бойынша жетекшілік етіп, тексеріс барысында өз бағасын беріп, мәселенің шешімін табуға көмектеседі. Ал ұсақ түйек кемшіліктер анықталған жағдайда білім ордалары өздері мәселені тез арада шешеді. Бүгінде бірінші қалалық гимназияда анықталған мәселелерінің бірі ол мектептің кіреберісінің тарлығы. Оны мектеп қысқы демалыс уақытында шешуді жоспарлап отыр. Проблемалық сұрақтар сол сұрақтарды енді шешіп жатырмыз. Енді расында да не БС мектептеріне, Мағжан Жұмабаев атындағы IT-лицей мектептерге енді ұсыныстар берілді. Сол ұсыныстарды енді 100%-ға енді асыруға деп ойлаймыз. Осы мектепте енді осы кіреберісті көрдіңіз, сол кішкене ата-аналарға тарлау және оқушыларға сол осындай ұсыныс бердік. Осы енді бұл орынды енді кішкене үлкейтуге.